Ордабасы ауданында 12 отбасына пәтер кілті берілді. Баспаналы болғандардың қатарында көпбалалы аналар және әлеуметтік жағынан осал топ мүшелері. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен жетімдер де бар. Қоныстау иелерін аудан әкімі Нұрбек Бадрахов арнайы құттықтап, баспана сапасын көріп шықты. Жалпы ауданда 1500-ге жуық азамат тұрғын үй кезегінде тұр екен. Алдағы уақытта мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында оларды да баспанамен біртіндеп қамту жағын қарастырамыз, дейді аудан басшысы. Назгүл Абдулла 7 жылдан бер үй кезегінде тұрады екен. Көп балалы ана шұбаршуда пәтер жалдап, әркімнің үйін жағалап келдік дейді. Тіпті қыста сыжырастан жаздың ми қайнатар аптап тыстығында тал көлеңкесін паналадық деп отыр. Енді ол қиыншылықтың бәрі артта қалды. Балаларымның жеке бөлмесі болатын болды деп қуанып отыр алтын құрсақ тана. 2015-тен бастап тұрғын үйге тұрдық. Квартирада тұрдық. Енді Құдай шүкір 5 балам бар, осы 5 баланың арасында үйлі болдымыз. Рахмет айтамыз әкімге, Ордабасы әкімге. Балдарым да қуанып отыр. Әр бөлмемізде жеке үйіміз, бөлмеліміз бар. Қуаныштымын. Бадамдағы 2 қабатты тұрғын үй құрылысы 2020 жылы басталған екен. 12 пәтерлі баспананы Строй жол сервис мекемесі салған. 2 және 1 бөлмелі пәтерден тұратын үйдің жалпы алаңы 832 шаршы метрді құрайды. Онда тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Коммуналдық қызмет түрі де тартылған. Баспаналы болған 12 отбасының дені көпбалалы және аз қамтылған отбасы мүшелері, мүмкіндігі шектеулі жандар мен тұл жетімдер де бар. Қоныс иелеріне бір-бірден газ плиталары мен тоқ шәугімдер тарту етілді. Тұрғын үй несінде кезекке тұрған, 2015-те тұрған, енді қазір Алла разы болсын, мынау жаңағы үйлі болып отырық. Одан кейін мынау Шұбар ауылында үйде тұрғанбыз, жарам пәтерді ашын, жалдама пәтерде тұрғанбыз. Сол мен Алла разы болсын, мынау 5 бала шағам бар. Сол Алланың осы үйге қоныстама қоныстым. Жалпы ауданда 2 санат бойынша 1500-ге жуық азамат тұрғын үй кезегінде тұр екен. Болашақта оларды да баспанамен қамту жағы қарастырылып жатырған көрінеді. Ол үшін арнайы тұрғын үй салу, жер бөлу және баспана сатып алу жағында қарастырып жатыр екен. Мемлекет басшысының халыққа арналған жолдауы аясында аз қамтамасыз етілген отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көмек әрі қарай беріледі, жалғаса беретіндігін атап өтті. Осы іс-шара аясында бүгін Ордабасы ауданы Бадам ауылында 12 пәтерлі 2 қабатты үй табысталып отыр. Бұл жерде жалпы 5 азаматы, осының ішіндегі көп балалы аналар, 3 баласы жағы қажет ететін жетім балалар үйлі болып отыр, әкешесі жоқ. Қалған жағы мүмкіндігі шектеулі де азаматтарымыз еніп отыр. Бұндай іс-шаралар қазір енді аудан тарапынан біз әрі қарай дамытуды қолға алып отырмыз. Жалпы аудан кәсіпкерлерімен, депутаттармен бірлесе отырып, біз жыл сайын осындай игі іс-шараны атқара береміз деп ойлаймын. Болашақта осы маңнан 1200 орындық білім ұясын салуда жоспарланыпты. Бұл жайлы мектеп бағдарламасы аясында жүзеге аспақ. Оған қоса ФАП, балабақша, бір сөзбен айтқанда жалпы әлеуметтік нысандар құрылысы кезең-кезеңмен жүргізіле бермек. Бұның барлығы 57 ауылды аралап, арнайы саралау жұмыстарының негізінде жасалған кешенді жоспар аясында жүзеге аспақ. Қанат Жүнісбеков, Нұркен Жалпиев, Лола Розметова, жаңалықтар.